Бүгінгі парламент мәжілісі мен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының сайлауын өткізуге Атырау облысы сақадай сай. Өңірде жасақталған 134 сайлау учаскесі қажетті құралдармен толық қамтылған. Сонымен қатар дауыс беру құқы бар жалпы электоратқа да шақыру қағаздары жіберілді. Бұдан бөлек биыл сайлау учаскелеріндегі қауіпсіздік мәселесі де басты назарға алынған. Төтенше жағдайлар және ішкі істер департаментінің қызметкерлері қоғамдық тәртіпті жіті қадағалауға алды. Жалпы Атырау облысы бойынша мәслихаттарға үміткерлердің саны 290. Олардың арасында 7 саяси партияның өкілдері мен өзін өзі ұсынушы 134 адам бар. Облыс бойынша барлық сайлау учаскелеріне сайлау бюллетендері жеткізілді. Және осы бюллетендер орналасқан жерлер ішкі істер органдарының қызметкерлеріне мөрленіп тапсырылды. Барлық учаскелік, округтік, аумақтық сайлау комиссиялар сайлауға дайын.